Жамбыл Ахметбек, оның да әйтеуір мақтап, халық қанша дегенмен әйтеуір дауыс береді ғой. Сондықтан біз енді сол дауыстар анағанда мынағанда халық шашырап, әркім өзі ойыменен алыспас үшін бұны біз мына тылсымның көзқарасын қабырлап алғанымыз ол да дұрыс алдынан. Мына Жамбыл Ахметбек Әужанұлы дейді да, енді ол кім дейді да, мен мысалы өз басым білмеймін, бір жақсы адам сияқты халқымын. Оның алдында дейді, мына оны тылсымның әруақтары айтып отыр. Оның дейді халық алдында дейді, өзі бір өзін бір кішіпейіл сондай көрсеткенмен өркөкірек мінез бар дейді. Іс қағазы қимылменен, ісіменен, сөзімен ісі бір емес дейді да. Қағазға мықты дейді. Яғни қағаз болсын осындай білімділікке мықты дейді. Сосын оның жүрегінің ауруы бар екен, ақауы бар дейді. Яғни сонымен оның төртеуі түгел емес. Яғни рухай тұрғында жетілмеген дейді. Сосын мына соның ақпан қара қасарысқан өзінің жүрегінде қаралы бар. Бұндайлар не мысалы елулікке ұсынған кезде ертең әбіліс аңдып тұр, оның жүрегіне кез келген бір әйел арқылы, бір тамақ арқылы ана пері кіріп алады да өзін басқарып кетеді. Мына бұл қазір абай болмаса, қазір бүгін біз мынадай керемет болып сен дәрежең өсе бастаса ібіліс сені аңдиды бірден, қалай да саған кіру керек. Яғни мынау шайтаннан болған жынға жалғап жібереді да, сосын басқарылып кетеді. Сондықтан ол әруақ мықты қорғаны болу керек та, қандай не болсын сол әруақ қорғануға сол соған бейім болу керек. Өзінің бұна бойындағын білдіртпейді сырт көзге дейді, ішінде отыр дейді, бойға сіңіп тамырларын байлап алған дейді, қан ластап дейді, шауыл жасап жүреді дейді. Сосын алдамшы дейді, үміт бар дейді. Құдайдан қолдау жоқ, алысқа бармайды деп отыр. Яғни аян түс дегенді жоғалып кеткен да. Сосын түгел Сәдібек дейді, мен оны қай партиядан ұсынған мен білмеймін, оны қай жақтан келген адам. Сол жақ ол дейді. Бұл дейді жан жағын түгелдеп дейді. Енді солай шығар мүмкін, жан жағын дейді бәрінен қабардайып бар дейді, әдейі дейді адам санын молайтып отыр дейді да. Яғни бұл билік болайын деп отқан жоқ, бұл тек мына қақ мына ненің санын көбейтіп ертең біреуге бере салуға дайын адам да, түгел Сәдібек деген. Ана көрдің ба, халықты осындай ой мен мынандай қатырам, мынандай жасаймын дейді да, сөйтеді да өзін жинап алады да, оны алады да біреуге бере салады дейді. Оны енді мына енді әртүрлі ақпарат түсіп отыр ғой. Ақпарат бұл тылсымнан келіп отыр. Сондықтан бұл ешқандай бұған дауыс берудің де керек жоқ деген әңгіме түсіп тұр ғой. Деңгейі жетпейді дейді. Ата тегінде қасиет бар дейді, ел билеген бұрынғы. Бірақ оны ұстанбаған. Қара күштің күшімен жетістікке жеткенмен ақ пен қараны ажыратылмаған. Яғни қара күш қазір қара күштің кесінде күш арқылы барлық жетістікке жеткен біздің Назарбаевтың неке. Яғни ол сол Назарбаевтың адамы деп тұр да, қара қуатқан, қара қуатын. Енді онан кейінгі бар таспих деген Амангелді сатып алды дейді. Ол да өзі ол қай партияда екен білмейді, 59 жылғы екен. Бұнда таспихта дейді жан дүниесі дейді, ішінде дейді жұмбағы бар дейді, жасырын дейді. Ауыр күндерің бар дейді, өткен дейді. Бірақ сол ауыр күнде ауырды да жеңілді де көрген, енді өмірді көрген да. Бірақ дейді соны дейді, енді өзін ақ пен қараны ажырата алмай қалған дейді да, күн кешкен дейді. Енді де жан жағында ақшасын дейді, ақшасын дейді, бұның жан жағында бұл, яғни бұл негізі дүние байлық, сол байлардың мүддесін қолдайтын. Ақшасын сол жүргендер жан жағындағылардың бәрі солар дейді, бұны деп отырған дейді. Яғни бұл да енді ел билікке лайық емес. Бұл да яғни ақша үшін осындай ұсынылғанған солардың қолшақпарын қолшақпары болып отыр да. Таспих деген. Енді онан кейінгі Еспаева Дания Мәдиқызы дейді әйел. Бұған не ескертіп отыр? Жан жағын жұмсай білетін әйел. Яғни перліктің жоғары дәрежесіне жеткен әйел. Дариға сияқты да. Сосын бірақ алды тұман дейді, қателіктер көп дейді. Енді дейді бұны қалайда дейді, мен ақшамен бұны барлығымен түзеймін деп отыр дейді да. Бұл дүниенің адамы, ақшамен түзеймін, маған тек ана ел билікті берсе, ақшаның кілтін берсе, мен ақшамен бәрін соны түзеймін деп отыр дейді да. Билікке жетсем билікке жетсем қатырам. Бұл да айналып келгенде бұл қол берудің, бұған дауыс берудің қажеті жоқ деп отыр да. Енді
Алтыншы Рахымбек Төлеутай Сатайұлы деп отыр. Бұл енді бұл ауыл партиясынан ғой мен білмеймінше. Бұл дейді шыншыл турабасар дейді. Сосын бірақ енді мынау кім турабасар, мынау астары жоқ дейді да былай. Тіке айтып үйренген сондай халықтың жағдайын дейді. Жағдайын дейді, заманға қарай дейді, бұлай дейсін түсіне білетін адам дейді. Қазіргі бір, енді бір рухани жағынан дейді, имандылығы бар дейді. Өз бағын іздеген дейді. Өз бағы үшін тағы енді сол енді ма таққа жетемін деп өзінің жолын ашуға дейді. Яғни құрбандық салып, Құдайға жалбарынып сөйтіп отыр дейді. Яғни бұл енді құрбандық садақа беріп, өзінің ісін сондай енді қоса индірін. Сосын дейді, ол енді уәдеге берді, айтқан орындайтын пенде дейді. Яғни енді бұл бұны тылсымын қалап тұр. Осы мынау кімді Ерғали Рахымбеков Төлеутай Сатайұлының бұл енді егер де ел билікке сайлаған жағдайда ол алып кете алады деп отыр да. Яғни халықтың айтқанынан шығады, яғни бейімделеді. Сосын мына бұрынғы ескі биліктің мына Назарбаев билігін көп несін өзгерте алады. Өйткені бұнда турашылдық бар. Сосын қайтпас сондай Құдайдан қорқатын мінез бар екен. Құдайдан қорқады. Құдайдан қорықты енді Құдай оны аянмен жетелейді ғой. Құдай қолдау береді. Бұл да енді сонда бізде қазір екі адам болып тұр да. Біреуі Әміржан Қосанов, екіншісі мына Төлеутай Сатайұлы. Әміржан Қосановтан да көрі мына Төлеутай Сатайұлы рухани тұрғыдан биік тұр. Мына алып шығады да қазір осы бір тығырықтан, дағдарыстан осы жолдан халықты бір қалыпты алып шығады. Өйткені иманы бар адам Әміржанды ертең жұрт мынау айдап салып арасындағы билікке келгеннен кейін айырып салып мынау ананы сотта мынаны қырып мынаны деп ол жазалау жағы да көбейіп кетуі мүмкін. Қанша дегенмен ол да өзі бір біраз таяқ жеді ғой. Соңынан жауап беруі мүмкін. Ал енді мына кімде Төлеутайда ол Құдайдан қорқатын адам ол әділдігін сол Құдайдың несімен шеше біледі. Яғни кешіре алады да, шегіне алады да, сосын бір жағынан өзінің осы халықтың мүддесін қорғай алады да. Міне осы екі адам болып тұр да. Енді мұнда не бар, Ерғали Талғат Файзуллаұлы дейді. Бұл 66 жылғы жігіт екен. Енді бұл тәлім тәрбие көрген дейді қосанадан. Яғни екі анасы болған екен. Ақ пен қараны дейді ажырататын неден деңгейден енді өтіп жатыр дейді. Бұл енді осымен ел билігі болсам деген бір ниетпенен енді өзін ой өрісін кеңітіп жатыр дейді да. Яғни мынау ол енді қазір өзін жоба жасап жатыр ғой. Ой өрісін көрін. Ана халықты мына жағын былай қыламын, мынаны былай қыламын деген сайын ол енді ізденіп жатыр. Яғни бұл әлі шикі. Бүгінгі таңда бұл әлі толыдай. Тек бұнда енді үмітсіз шайтан болып кетсем, мен осындай жасатар едім, мынандай деген сондай дайындығы бар, бірақ енді бұл да жаман адам емес. Яғни бұндығанда дауыс беріп, дауысын аналарға аударуға болады деген сөзді. Енді онан кейінгі Әлиев Жұматай деген бар. Әлиев Жұматай білмеймін енді ол қандай екен. Әміржан Қосанов туралы айтылды ғой енді. Әлиев Жұматай Жұматайға бұндай дейді. Тұрақсыз дейді мінезі. Дейді. Сосын жемқорлыққа жақын дейді. Бұл мына жемқорлардың десін орындаушы. Жемқорлыққа. Яғни бұл кімнің ел биліктің адамы ғой енді. Ашықтан ашық. Өз мүддесін ойлап келіп отыр дейді. Бұның бірақ несі артық қасиеті бар екен. Ол бауырмашыл дейді. Ағайын туысқандарын сондай көмектесіп сөйтіп тартып жүреді. Яғни бұл билікке келсе бүкіл жаң биліктің бәрі сол Әлиев Жұматайұлының туысқаны болады. Жемқорлық онан артады деп отыр да. Осында енді біз осында міне барлығына біз басқа да алған деректер бар. Енді қазіргі біздің жағдайымызда мысалы біз 10 адамнан оған мысалы ордадан оған ақпарат алып, соның бәрін еліктен ішіп, ішінде ең бақтың маңызларын алып отырсақ, біз оған жеткен жоқ, мына ғылым мектебінің сол ғой. Сол кезде әр адамның жан жақты мына рухани жағдайы ашылады, оның мынау жұмыстық қабілеті ашылады, біз ашып беруге болады мінекей. Бірақ қазір мына асығыстық болып отыр да, өйткені біздің өзіміздің ішімізде партиямыз бар, ата жолының өзінде. Бізді қарама қарсы осыны қалайда бізді жойға тырысып атқан кезінде ауылдан ашылдық, біз кәрімет болдық деген сосын жалған мөр ашылып атқандар осылар қазір біз азған топ бізге қарсы соғыс ашып атыр.
Қалайда бізді ол төмен түсіру керек, ол дұрыс емес. Де, мына осы тоқ берген, ол құқ кеткен, ол деген осындай, осыған көмек, енді оған көмектесіп беріп отқан, мысалы мен өзім әйелім өткені өзім, осы бәйбішем соған көмек беріп отыр. Өйтіп қасындағы шер. Себебі ол солар арқылы біз осы ата жолының көп деген 6 кітабында деген жазылды. Жоғарғы дәрежеге жетті. Яғни Әбілістің де халқына қарамына қараулдайтындай біз жоғары дәрежеге жеттік. Сен әрі қарай олар жалғастырудың орнына мені маған қарсы шықты да, мен өзім жалғыз қалып, қазір қайттан басынан бастауға тура келді. Сондықтан біздің шәкірттеріміз әлі толық жетілмей жатыр, піспей жатыр, оған уақыт керек, оған біздің қазір мүмкіндігіміз де аз. Көріңіз, пәтерден пәтерге көшіп, Астанада отырып, пәтерден пәтерге көшіп, осы жерден құлақ ашуға болады, керуен сарай салуға болады. Кешегі ғана отырған орыстарды көрдің ғой, Москвадан самолетпен ұшып келіп жатыр. Астана біздің барлық жерге бүкіл әлемнен ағылатын сондай рухани деңгейге көтеруге қазақ халқын болар еді. Қазақ халқының және рухани білімін, қазір біздің жазылып жатқан рухани білім әлемдегі ең теңдесі жоқ, ол білім болып тұрар еді зерттейтін. Қазір біздің осы жасап жатқан мына қамшы дегенді кешеге дейін мазақ келді ғой. Енді қазір қарағанда сен қамшыға келу үшін де қайта ертең сен қонатын болсаң, мен қалай кезінде дер кезінде өтіп кеткенмін. Өйткені ол үшін Құранды 10-15 рет оқу керек болады қазақшасын. Ол үшін сен тақуалық қана мәсімен әбден бойын терлетіп жүру керек болады. Себебі бұл қамшымен арқылатын ақ қуаттың құны қазір артты мінекей. Енді оны артқаннан кейін оны меңгерудің талабы да артты. Яғни ол ақ бақсылықты меңгеретін адам кез келген мен мықтым деген еркек оны меңгере алмайды. Ата жолын айналып дегенде бұл неге мен қозғап отырмын мен? Қазір қандай ел билік болсын келсін, мейлі қазір қазақтан болсын рухани дағдарыс болсын, мейлі алда тұрған қазір өткен жер жарылады, апаттар болады, ертең мына егіннің шіритін уақытта жаңбыр жауады, бұдан Құдайдың бізге жазған қияметтің азап тоқтамайды. Әр адамдардың жүректерін соқтық еніп жатыр. Балдардың бәрі осындай қорқыныш кіріп жатыр. Осы әке менен баланың, шеше менен қыздың, әйел мен еркектің арасына осындай аласапыран, алауыздық түсіп жатыр мінекей. Өткен неге? Нұр деген масқапшылар айтқандай, ол саған жәннаттан келе салатын ол жеміс емес. Нұр деген ол у. Сен ауырсаң не істейсің? У ішесің, дәрі ішесің. Саған ауырсаң не салады? У салады, дәрі салады. Яғни сен сонан ішіңдегі күнәңе азық бересің, жазылғандай боласың. Нұр деген нәрсе қазір осы мына біздің шашын жайып осындай азғындаған ішіне ол нұр кірсе, оны Алланың берген несібесі ғой. Ол керісінше жұмыс істейді. Ана ішіндегінің бәрін қайттан күнәлерді бейнет, ол ауруды күшейтеді. Яғни ана жаққан кезде ауру ауырып шығады. Жаққан кезде. Сол жаққан кезде адам соған шыдай алмайды, көбісі өліп кететін болады. Осында енді осына өзіне бар күнән жинап алған жастар бар ғой. Боқтады, кеше осының бәрін үлкендердің жағасынан осы қазір саясат қарылмасы бар. Осы жастардың көбісі өлетін болады. Осы жастардың көбісі азапқа түсетін болады. Бірақ солар дауа болды деп айтуға болмайды ғой. Сондықтан бұл жерде не керек? Қандай жағдайда ата жолын барлық ауылда бұлға тарату керек. Ел билік соны қолдау керек. Біз сол арқылы ғана халықты иманға шақырып, біз аман қаламыз.